Бүгінгі нарықтағы жаңа талаптар жаңа мүмкіндіктерді ашып отыр. Бизнес пен колледждер білім берудің дуалды жүйесі бойынша әріптестік байланыс орнатуды. Осылайша кәсіпкерлер кәсіп орындағы кадр тапшылығы мәселесін шешсе, оқу орындары студенттерге сапалы білім береді. Яғни білікті маман даярлайды деген сөз. Демек, қос тарап дуалды жүйенің пайдасын бірдей көріп жүр. Сейчас в этом процессе по городу Астана задействованы 8 колледжей по 13 специальностям. Бүгінде бұл бағдарламаға Астана қаласында 8 колледж, 13 мамандық бойынша қатысып жатыр. Осы айда қатысушылар аясын кеңейту көзделген. Яғни студенттер, колледждер және мамандықтар саны бұдан да артады. Негізінен бұл шаһар аумағындағы сұранысқа ие мамандықтар. Нұрдәулет бас қалада сұранысқа ие мамандықтардың бірін игеріп алды. Ол лифттерді жөндейтін электромеханик. Сол себепті техникалық колледжді тәмамдаған жас жігітте жұмысқа орналасу проблемасы туындаған жоқ. Нұрдәулет қызмет ететін кәсіпорын қызмет көрсетуі нарығында 3 жыл жұмыс істейді. Лифтлерді жеткізу, орнату және қызмет көрсетумен айналысады. Кәсіпорынның жетекшісі әрі құрылтайшысы Дастан Халеновтың өзі кезінде лифтіні құрастырушы болып еңбек еткен. Енді ол жас мамандарға бұл кәсіптің қыр-сырын өзі үйретеді. Бүгінде Астанадағы көптеген тұрғын үй кешендерінде соңғы нұсқадағы лифтлер орнатылған. Олардың ерекшелігі сол, бұлар энергия үнемдейді. Мәселен, жарықты 75%-ға аз тұтынады. Ферманың басшысы көтергіш құрылғының істен шығып кетпеуі қажет екенін ұдайы ескертеді. Сондықтан айына бір мәрте алдын алу іс-шараларын жүргізу маңызды. Қауіпсіздік түйіндерін тексеріп, механизмді тазалау керек. Лифтлерді сапалы орнату міндет. Өйткені бұған адамның өмірі тәуелді. Вот как видите, плавно двери закрываются. Өздеріңіз көріп отырғанда есіктері бір сарынмен жабылады. Оны орнатқан кезде мұның бәрін біз міндетті түрде ескереміз. Уақыт бір орында тұрмайды. Технологиялар дамыған сайын еңбек нарығы да өз талаптарын қоя бастады. Лифтлерге қызмет көрсету бойынша жаңа мамандықтар керек болды. Осыған орай техникалық колледж білім берудің дуалды картасына енді. Оқытудың бұл жүйесіне сәйкес барлық сабақтың 60% өндірістік алаңдарда өтеді, ал қалған 40% теориялық дәрістер. Дуалды білім берудің арқасында білім ошағының түлектері еңбекпен қамтылып жатыр. Дастан Халеновтың фирмасы оқу орнымен келісімге тұрған 15 кәсіпорынның бірі. Шартқа сай, оқушылар бұл компанияларда өндірістік тәжірибеден өтіп, кейін осында жұмысқа орналасады. Компания по обучению, то есть привлечению сотрудников с колледжа технического занимается уже 2 года. Біздің компания техникалық колледждерден қызметкерлерді тарту ісімен 2 жыл айналысып келеді. Осы 2 жылда 20-дан астам адам жұмысқа орналасты. Олардың бәрі бұл мамандықты жетік меңгерген. Барлығы өз ісін жақсы біледі. Дуалдық жүйеде практика мен теорияның ортасында айырмашылығы бар. 40% теория және 60% практика. Жалпы республика бойынша осы лифт мамандығы бойынша лифт электромеханигінің жұмысшы мамандығын осы Астана қаласы техникалық колледжінде ғана дайындап өтетін атап өткінге отыр. 2014-2015 жылдары Астана білім басқармасымен және де өзіміздің серіктестерімізбен бірлесе отырып экспериментті алаң жасағанбыз. Осы эксперименттік алаңда 10 айлық мерзімдік оқу үрдісі жүреді. Осы оқу үрдісінде біздің теориялық білім алғаннан кейін практикалық білімін сол өнеркәсіпте шыңдайды. Өнеркәсіпте шыңдалғаннан кейін сол өнеркәсіпте жұмыс істейді. Оқытудың 60-40 жүйесі өте тиімді деді елордалық кәсіпкерлер палатасындағылар. Өйткені студент өндірістік тәжірибеден өту кезінде жаңа технологияларды меңгеруге мүмкіндік алады. Себебі бүгінгі шағын және орта бизнес өндірісте тек заманауи қондырғыларды пайдаланады. Этот подход наиболее эффективный, он себя оправдывает в том ключе, что каждое предприятие имеет какую-то определенную свою базу. Бұл оқытудың өте тиімді әдісі. Ол өзін өзі ақтай алады. Әр кәсіпорынның өзінің белгілі бір базасы бар. Мәселен, электромеханик теориялық сабақтарда электр шынжырлар туралы білім алады. Ал өндірістік тәжірибеде оған белгілі бір қондырғымен жұмыс істеуге тура келеді. Ол электротехникалық құрылғы болуы мүмкін. Сондықтан бұл аппарат туралы жас маман толығырақ тек кәсіпорында ғана біле алады. Оны осында ғана егжей-тегжей зерттей алады. Сол себепті өндіріс ошақтары студенттерді жұмысқа тартуға мүдделі.
Олар маманды тәжірибегезінде сынап, қондырғылармен қалай жұмыс істейтінін көріп, жұмысы қанағаттандырып жатса, кейін оны еңбекпен қамтиды. И потом могут предложить ему трудоустройство, когда студент закончит соответственно обучение. Техникалық колледждің бұл зертханасы заманауи неміс қондырғыларымен жарақталған. Мұнда оқушылар алғаш рет лифтінің сыртқы және ішкі құрылысымен танысып, оның қалай жұмыс істейтінін, қандай бөлшектердің тұратынын және оны қалай басқару керек екенін біліп алды. Заман талабына сай құрылғы болғандықтан оның қауқары да зор. Бұл қондырғыда 150-ге дейін зертханалық практикалық сабақтар өткізуге болады. Мұның арқасында студенттер қазіргі заманға лифтлермен танысуға мүмкіндік алып отыр. Енді олар көтергіш құрылғыларын зерттеу үшін уақыттарын жұмсамайды. Бүгінде техникалық колледжде лифт жөндейтін электромеханика мамандығына 100 оқушы оқып жатыр. Оның 25-і 11-ші сыныптың базасы негізінде бұл кәсіпті білім берудің дуалды жүйесі арқылы меңгеріп келеді. Олардың қатарында Мұрат Қаламхан да бар. Қоғамға қажет әрі еңбек нарығында сұранысқа ие кәсіп болған соң осы мамандықты таңдап отыр жас жігіт. Қазіргі кезде қаламызда, елордамызда көптеген ғимараттар, биік-биік ғимараттар салынып жатыр. Яғни жұмыссыз қалмаймыз. Осы мамандықты өз яғни жүрегіммен таңдадым, бұл менің өмірлік мақсатты мамандығым болып қалады. Бүгінде еңбек нарығында құрылыс, қызмет көрсету салаларындағы білікті мамандар қажет. Атап айтатын болсақ, әрлеуші, аспазшы, даяшы секілді кәсіп иелері тапшы. Нарықтың талаптарын ескере отыра, мұндай кадрларды даярлау үшін Ұлттық кәсіпкерлер палатасы білім және ғылым министрлігімен бірге білім берудің дуалды жүйесін енгізудің жол картасын құрастырды. Онда бас қаланың 6 негізгі саласы қамтылған: құрылыс, коммуналды шаруашылық, көлік, энергетика және электроэнергетика, байланыс және телекоммуникация, сервис, басқару, ауыл шаруашылығы мен экология. Бұл картаға сәйкес Елорданың 8 колледжі 2014-16 жылдар аралығында 13 кәсіпорын үшін шамамен 400 маман дайындап шығаруы тиіс. Наш строительно-технический колледж готовит студентов по строительным специальностям, в их числе по специальности штукатуры маляры. Біздің құрылыс техникалық колледжіміз құрылыс мамандықтары бойынша студенттерді оқытады. Олардың ішінде сылақшы, сыршылар да бар. 2014-15 жылдар оқу жылында біз алғашқы курстар үшін білім берудің дуалды жүйесін енгіздік. Осыған сәйкес Астанадағы ірі құрылыс компаниясымен келісімге тұрдық. Енді келер жылы, яғни 2016 жылдың қаңтар айынан бастап, оқушылар бұл кәсіпорынға өндірістік тәжірибеден өтуге барады. Оқуды тәмамдаған соң осында жұмысқа орналасады. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы оқытудың дуалды жүйесінде делдалдық қызметті атқарады. Колледждермен байланыс орнатуға дайын кәсіпорындарды тауып, оқу орындарының түлектерін еңбекпен қамтуға белсенді араласады. Палата также является участником так называемых ярмарок вакансий. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы бос жұмыс орындары жәрмеңкесінің қатысушысы. Осы орайда біз Астана қаласының білім беру басқармасымен бірге бұл шараларды өткіземіз. Студенттерге сан түрлі кәсіпорындарға жұмысқа орналасуға мүмкіндік беріледі. Яғни жұмыстың түр-түрі ұсынылады. Кейде кәсіпорындар бір ғана колледжден көп оқушыны өндіріске тартады. Бұл 10-20 бала еңбекпен қамтылады деген сөз. Елордалық кәсіпорындар жетекшілердің білім берудің дуалды жүйесіне деген қызығушылықтары артып келеді. Кәсіпкерлер бұл жүйенің барлық қатысушы тарапқа бірдей тиімді екенін байқап отыр. Сондықтан дуалды жүйені енгізудің жол картасының аясы бұдан да кеңеюі мүмкін. Бұл енді уақыт еншісінде. Производственные предприятия заинтересованы в студентах, в обучении студентов. Өндірістік кәсіпорындар студенттерге қызығушылық танытып отыр. Өйткені олар дайын мамандар, теориялық және өндірістік білім алған кадрлар. Бүгінде Астанада кадр тапшылығы сезіледі. Болашақта бізде оқу орындарымен білім берудің дуалды жүйесіне көшуді жоспарлап отырмыз. Бүгінде отандық бизнес үшін қажетті мамандар даярлау бойынша ұзақ мерзімді жоспар құру өте қиын. Өйткені мұның бәрі нарықтағы сұранысқа байланысты. Егер тұтынушылардан тапсырыс көп болса, жұмыс көлемі де артады. Сәйкесінше жаңа мамандардың қажеттілігі туындайды.